Елімізде құс етіне деген сұраныс жылдан жылға артып келеді. Отандық нарықты сапалы өніммен қамтамасыз етуге биылдан бастап жамбылдық кәсіпкерлерде айтарлықтай үлестерін қосуда. Қазір аймақта құс фермалары ашылып, жергілікті халық жұмыспен қамтылып жатыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз тарқатып айтады. Жамбыл облысы Қордай ауданындағы 3 ауылда өндірістік компания 12 модульдік құс фермасын ашқан. Жыл соңына дейін тағы осындай 8 ферма салуды жоспарлап отыр. Жылына 520 тоннаға құс етін өндіруді мақсат еткен. Нәтижелі іске қазіргі таңда өңірдегі басқа да елді мекен тұрғындары тарапынан қызығушылық артқан. Осы ауылымыздың еліне мүмкіндік беріп жатырмыз. Жұмыс ретінде осындай үйшіктер ашып, үйшіктер полностью сопровождать етеміз. Балапанын алып келеміз, жемін береміз, сөйінген өсірге мүмкіндік береміз адамдарға. Бізге сеніп, өздерін істерін бастап, мана жақсы нәтижеге жетіп жатырды. Себебі тауық құс етіне деген сұраныс өте көп, жоғары. Өзіміздің таза тауық етін жейтін мүмкіндігіміз бар. Кооперативте қазір 20 мың құс өсірілуде. Олардың өнімдері Тараз, Алматы қалаларынан бөлек Қырғызстан еліне де экспортталуда. Құс етінің әр килограмын 1400 теңгеден сатуға шығарып отырған кәсіпкерлер алдағы уақытта тұқым өндіру ісін де ілгерілетуді қолға алған. Әр тауық фермасынан 40-45 күнде 3-3,5 тонна тауық етін өндіруде. 6-7 цикл аралығында 20-21 тонна ет өндіреді. Алдағы уақытта әр ауылдық округтен 1 гектардан жер бөліп беру арқылы ауыл тұрғындарын осы жоба аясында жұмыспен қамту жоспарлануда. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Жамбыл облыстық филиалымен бірлескен жоба облыс басшылығы тарапынан да қолдау тауып отыр. Таяуда ғана өңір басшысы жауаптыларға Қордай ауданымен қатар Меркі, Тұрар Рысқұлов аудандарында дәл осындай 33 ферма салуды тапсырыпты. Ал жобасының игілігін көріп отырған кәсіпкерлер келесі жылы 1000 тонна құс етін өндіруге ниетті. Нұржан Қадірәлі, Асылбек Жолшыбек, Жаңа уақыт.